Өтіп бара жатырған жылыма шексіз алғысымды білдіріп, сол жылда болған рухани, материалдық, кәсіби тұрғыда қандай жетістіктерге жеттім, қай жерінде оқастықтар болды, сол нәрселердің барлығын саралап, тізімдеп, келесі жылға қандай жүкті арқалап, қандай жүкті тастаймын, соны да бір ойланып жатырмын. Бәрімізге келер жыл бақытымен, сәттілігімен келсін, толағай табыстарға жете берейік. Міне, сол жетістіктердің бірі енді кәсіби жетістік қой енді әр ер азамат үшін. Сол кәсіби жетістігімді де осы бір тортпен, шаймен атап өтейін деп отырмын. Сәттілік бәріңізге! Жаңа жыл құтты болсын!